Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен Бектің KZ. Қалайсыңдар, достар? Ая, тамам. Мән бермеңдер, жөтеліп тұрмын кішкене. Достар, бүгін біз ютуб хаусқа обзор жасайтын боламыз. Полный аула рум тур. Достар, мен бұл ютуб хаусты видеосын салған жоқпын, себебі бұл видеоны салу өте қиын болды. Монтаж еще серверден шығып, мирдан шығып кете береді қайта қайта, сондай көп болды. Таныстырайық. Мынау кухня, достар. Ана жерде БМВ тұр. Мынау кухня, тамақ ішетін жер. Мынаны толтырып қойдық, холодильниктерден қарны ашқанда жейді. Мынау, как положено, холл. Мына жерлерге телевизор қойдырдық, бәрін істеттік, PlayStation, бәрі бар. Мына жерде туалет, ванна. А екінші этаж, үшінші этажда бөлмелер. Мынау білмеймін, кім бөлмесі болатынын, өздері таңдайды қандай бөлме салатындарын. Мынау білмеймін, кім бөлмесі. Мына жақта терезе дұрыс салынбаса, оны өздері келіп салатын бар енді. Менің енді ең бірінші бөлмем осы, достар. Компьютермен бәрі істейді, бәрі четкий, бәрі болды. Мына жерде бәрі, кузницадағы ноутбуктарымды әкеліп қойдым. Тоқташы, кузницадағы ноутбук анау. Осындай бөлме. Білмеймін енді, өздері келіп таңдайды. Мурка, Иско, солар таңдайды бөлме. Мынандай жаңа жылдық атмосфераны монтаждаған болатынмын. Сосын мен алдыңғы видеода Бугаттимен жүрген болатынмын, енді мен БМВ алған болатынмын. Дауысыма мән бермеңдер, қазір оны нормально жасайтын боламыз. Мынау капоты, бәрі ашылады, нормально, қатты жуып қойған болатынмын, солай болғандықтан. Мына кузница, ауыл, полный бәрі нормально. Еще қар жауды біздің жаққа, алдында көрген шығарсыздар, алдыңғы видео. Айтпақшы, достар, алдында бір рет бір видео түсірген ғой, бір жерде менен бірдеңе жасырып жүр деп. Алдында мына қаз кузницаны сындырып, менен көріп, бәрі быт-шытын шығарды. Ананы қараңдар, шөптің бәрін алып тастап, мына жерде қазған ғой, түсінбе. Тоқта, грядка жинайтын кез еді, бірақ грядка жинайтын едік, мұз қатып қалды, енді жинай алмайсыз, қатып қалды, үсіп қалған. Мұны нелер, бәрі қатып қалған. Магазинде кім жұмыс істеп тұр? Ешкім жоқ, шығатын бар. Осындай ютуб хаус. Енді ютуберлерді шақырамыз, видео түсіреміз көп, жаңа жыл тойлаймыз, өте көп видеолар шығады. Сондықтан оларды жіберіп алмау үшін менің арнама тіркеліп, лайктарыңды басып, колокольчикті басып кету керек. Мінекей, осындай бөлме, достар. Сіздермен болғанмен Бектұрсын KZ деп айтады деп ойладыңдар ма? Әлі таныстырамын, ауылмен, бәрімен таныстырамын. Так, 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 нетімен не айтсам болады? Так, мына жерде магазин салған болатынбыз, алдыңғы видеода көрген шығарсыздар. Магазин бәрі бітіп қалды, ешкім алмайды, көп алмайды, бір екі рет. Сол мэр ғой, жынданып, жылап алғызған бүкіл заттарды. Ойбай, өзім алып беремін, мен енді сені танымаймын деп қашып барады. Мен мына жерге ертең жаңа жылда столдарды алып тастап, орнына не бірдеңе салу керек. Микроволновка, холодильник, холодильник полный. Қарны ашып кетті. Печенье қайда? Печенье жеп қойдым, айтпақшы, қайда деп. Достар, осындай видео. Ертең мына БМВ-мен де видеолар шығады, ютуб хаус жайында да видео шығады. Достар, ол видеоны жіберіп алғаныңыздар, жіберіп алмаңыздар. Достар, сіздермен болғанмен мен Бектұрсын KZ. Давайте, достар.